Астана банкі топ-менеджерлерінің қазынадан 160 миллион тенге жымқырғаны анықталды. Маусымның 7-сінен бастап еліміздегі полицейлер күшейтілген тәртіпте жұмыс істейді. Көп балалы отбасыларға арендалық баспана алуға сертификаттар беру басталды. Елордадағы құрылысы тұралап қалған тұрғын үйлердің жұмысы жанданатын болды. Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Бұрынғы Астана банк топ-менеджерлерінің қазынадан 160 миллион тенге жымқырған анықталды. Бірі банкте басқарма төрағасының орынбасар болған Валиев, екіншісі менеджер Жүндіғұлова. Бұл екеуі 2012 жылдан бастап 6 жыл бойы республикалық құқықтық ақпарат орталығына тиесілі қыруар қаржыны өз шоттарына аударып келген. Ол үшін мемлекеттік мекеменің атынан аударым жасау туралы жалған бұйрық құжатын әзірлеген. Тергеу барысында күдіктілер алаяқтық істерін толық мойындап келтірген шығынды өндірген. Сондай-ақ хабарламада Елорда соты экс-банкерлерді кінәлі деп тапқан айтылған. Алматы облысының Панфилов ауданындағы Пенжім ауылын су басты. Оған таулы аймақта жаңбырдан мөлшерден көп жауы себеп болған. Не, Пенжімде сел. Не, Пенжімде сел болып жатыр. Қазіргі уақытта апат орнында 100-ден аса маман мен 20-дан аса техника жұмыс істеуде. Ал су басы деген ақпарат облыстық төтенше жағдайлар департаментіне 3 маусым күні сағат 9-дар шамасында келіп түскен. Олардың мәліметі бойынша 23 сағат 30 минутта судың ағуы тоқтаған. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Жағдай бақылауда. Арнайы жедел штаб құрылып, жұмыстар жалғастырылып жатыр. Қарағандыда 16 жұмысшы уланып ауруханаға түсті. Болжам бойынша олар тұрмыстық газдан зардап шеккен. Барлығы да Өзбекстан азаматтары. Олар жаңа үйлердің бірінде жөнде жұмыстарын жүргізіп жатқан. Жағдайлары нашарлаған шетелдік жұмысшылар ауруханаға жатқызылды. Ақпаратты Өзбекстанның сыртқы істер министрлігінде хабарлады. Төтенше жағдайға қатысты Қарағандының полициясы тергеу бастады. Аталған факты бойынша келді қазір. Полиция қызметкерлері мен оқиғаның мән-жайы анықталуда. Айта кететін мәселе, бұл азаматтар көші-қон полиция басқармасында тіркеуге тұрған және жұмыскермен келісім шарттары бар. Ал Хан Шатыр бойын сауық орталығындағы қайғылы жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Үкіметте тілшілердің сұрағына жауап берген ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев осылай деді. Балалар ойнап бірін-бірін тұншықтырды деген нұсқаны министр тергеу аяқталмағанша ондай ақпаратты растай алмайтын айтады. Бейне бақылау камераларының жазылған, қаза тапқан баланың сот медициналық сараптамасының қорытындысы шыққан соң мәлім болатынын жеткізді. Где находился в этот момент спасатель? Почему не своевременно принял меры? Құтқарушы дер кезінде неге көмекке келе алмады? Сол жерде жазғы лагерді ұйымдастырғандар неге балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмады? Барлығын тергеу барысында анықтайтын боламыз. Ал жазғы демалысты ұйымдастырған лагерлердегі балалардың қауіпсіздігіне мұғалім басымен жауап береді. Білім және ғылым министрі Күләш Шамшидинова оқыс оқиғаға қатысты осындай пікір білдіріп, жыл сайын оқу маусымы аяқталмай жатып, ұстаздар мен тәрбиеленушілерге арнайы оқу жұмыстары жүргізілетінін ескертті. Өлімнің нақты себебін анықтамас бұрын біз ештеңе айта алмаймыз. Алайда 2 жыл бұрын Білім және ғылым министрлігі мен Ішкі істер министрлігі балаларды жүзуге үйрету туралы бұйрыққа қол қойған. Осы орайда жыл сайын жүзу үйірмесіне баратын балалардың саны артқан. Еліміздегі полиция қызметкерлері 7-ші маусымнан бастап күшейтілген тәртіпте жұмыс істейді. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, мұндай шара президенттік сайлау алдында қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қолға алынып отыр. Қазіргі таңда әр өңірде заң және тәртіп деп аталатын операция өткізілуде. Ведомство басшысының сөзінше 9-ші маусым сайлау күніне 21 мың тәртіп сақшысы тартылған. Жеке құрам күшейтілген режимде 12-ші маусымға дейін жұмыс істейді.
Балаларға арналған батутта қауіпсіздікті қадағалау жөнінде арнайы ереже қабылданды. Бұл ақпаратты төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер таратты. Оның сөзінше, қазіргі таңда Еуразиялық экономикалық одақ елдеріндегі балалар аттракциондарында қауіпсіздікті қамтамасыз етуге арналған техникалық регламент қабылдануда. Бұл ережеге батуттар да кіргізілетін болады. Ал қауіпсіздік ережелерін қадағалау негізінен жергілікті атқарушы органдарға міндеттелмек. Беккердің айтуынша, жаз маусымы басталар уақытта кәсіпкерлердің көбі бизнестің осы түрін таңдайды. Ал ол балалардың өмір үшін қауіпті. Бір батутта әртүрлі жастағы балалардың ойнауы түрлі жарақаттарға келеді. Ал егер қатты жел соқса, бүлдіршіндердің барлығы да мертігуі мүмкін. Батуттар мәселесіне қатысты президент әкімшілігінің жетекшісі Сағынтаев Мырзадан да арнайы тапсырма алдық. Қауіпсіздікті қамтамасыз етудің арнайы ережесі қабылданады. Онда жол жиегіне жақын орналаспауы, тоқтан және су тоғандарынан алыс жерге орнатылуы шарт деген сияқты ережелер кіргізіледі. Шенеуніктердің шикілігінен шекарада ет өнімі тиелген бірнеше жүк көлігі кептеліп тұр. Кәсіпкерлер болса шығындарын есептеп жатыр. Бар мәселе етті экспорттауға қажетті анықтаманы беретін ветеринарлардың кесірінен көрінеді. Арызданушылар кедендік мекемелерде білікті мамандардың тапшылығына наразы. Талдықорғандағы құс фабрикасының басшылығы тіпті ауыл шаруашылығы министрлігіне ветеринарларды қайта оқытудан өткізу керек деп ресми хатта жолдаған. Орта жолда қалған отандық экспортерлардың өнімдерін қабылдаушы тарап құжаттарындағы қателіктер үшін алмай жатыр. Ал тауарлар бұзылуға айналған. Проблема из года в год одна и та же. Бұл мәселе жыл сайын қайталанады. Біліктілігі жоқ сауатсыз мамандар қағаздарды толтыруды үнемі қате жібереді. Сосын тауарымыз шекара бекеттеріне жеткенде бізді кері қайтарады. Мысалы, қазір бізде Ресейдің шекарасындағы бекетте ауыр жүк көлігіміз тұр. Себебі біздің ветеринарлық қызметтегілер тағы да анықтаманы қате толтырған. Қазақстан мен Қытай арасындағы статистикалық сәйкессіздігі 2018 жылы 6 миллиард долларды құрады. Бүгін арнамызға эксклюзивті сұхбат берген қаржы министрі осылай деді. Алихан Смайловтың айтуынша, қос елдің импорт бойынша тауар сәйкессіздігінің тең жартысы Қазақстан арқылы өтетін транзиттің үлесінде тұр. Қытай мұны кедендік құжаттауда экспорт деп көрсеткен. Тағы 2 миллиард доллар баж салығынан жалтарудан жоғалған қаржы болып шыққан. Қазір осы сәйкессіздікті болдырмау үшін Қазақстан мен Қытай арасында сәуір айында арнайы хаттама бекітілген. Оған сәйкес қос елдің кедендік декларациялық құжаттары тұрақты түрде салыстыруға жіберіліп тұрмақ. Министр бұл бюджетте біраз қаржыны қайтаруға мүмкіндік беретінін айтады. Биылғы жылдың бюджетінде біз осы кедендік әкімшілендіру жұмысынан қосымша 200 миллиард теңге салық түсіруіміз керек. Келесі жылы 300 миллиард теңге, сол 3 жылдың ішінде 800 миллиард теңгеден астам тек қана сол Қытай-Қазақстан арасындағы кедендік әкімшілендіру жұмысын арғарай оңтайландыру көзінен түсіретін боламыз. Қос ел арасындағы статистикалық сәйкессіздік 2017 жылы 6,9 миллиард долларды құраған болатын. Нәтижесінде 2018 жылғы айырмашылық небәрі 900 миллион долларға азайған. Ал 2016 жылы бұл көрсеткіш 4,6 миллиард доллар болған еді. Жалғастырамыз. Үкімет салық туралы заңға өзгертулер енгізбек. Енді жаңа кәсіпорындарға 3-5 жыл аралығындағы салықтық инвестициялық несие беріледі. Бұл жайында ел президенті Жамбыл облысына барған іс сапарында мәлімдеді. Қасым Жомарт Тоқаевтың сөзінше, жеңілдік қатарға жаңадан қосылған кәсіп иелеріне нарықта өз орнын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұдан бөлек кәсіпкерлерге берілетін несие 6%-ға дейін төмендетілмек. Аталмыш құжатты Ұлттық экономика министрлігі дайындап жатыр. Субсидиялау жылдық 15% сыйақымен берілетін болады. Оның 6%-ын бизнесмен өзі төлесе, қалғанын мемлекет қаржыландырады. Ведомство өкілдерінің айтуынша, жаңа заңға сәйкес жеңілдіктер тек 2018 жылдың 11 желтоқсанынан бастап субсидиялауға өтініш білдірген кәсіпкерлер үшін ғана қарастырылған. Осы салық кодексіне енгізілген өзгерістерді кәсіпкерлер қалай қабылдап жатыр? Осы сұрақтың жауабын білу үшін біз студиямызға кәсіпкер Бекжан Әлімқұловты шақырдық. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Алғашқы сауал. Салық кодексіне енгізіліп жатқан өзгерістер кәсіпкерлерге қандай мүмкіндіктер береді? Менің пікірімше, бұл өзгерістер әрине оң
Он көзқарас табы деп сенемін, өйткені кез келген әлі өз қолы өз аузына жетпеген кәсіпкерге, жаңадан жұмыс көзін ашып жатқан кәсіпкерге аяғына тұрып алғанша 3 жыл жаңағы 5 жылға дейін салықтан босатылып, ол салықты өз аяғына тұрғасын несе ретінде төлеу бұл системасы, бұл менің ойымша жаңадан кәсіп баставатқандарға үлкен көмек болады. Түсінікті, енді бұл жаңашылықты, бұл өзгерісті қабылдауға не түрткі болды деп ойлайсыз? Енді менің ойымша қазіргі таңда бүкіл дүниежүзі, мемлекетіміз, ел ағалар бәрі түсініп отыр, елімізге кәсіпкерлердің көп болуы, кәсіпкерлердің жұмыстарын гүлденуі, оның халыққа да, мемлекетімізге де бәріне пайдасы тиетін түсініп тұр. Менің ойымша соны ары қарай қолдау үшін осында бір іс-шараға қол жүгіртіп отыр деп сенемін. Түсінікті, енді жаңадан енгізілген салықтық жеңілдік барлық кәсіпкерлерге бірдей берілмейді, ол түсінікті. Енді сол дұрыс па кәсіпкерлерді бөлген? Енді менің ойымша жаңадан кәсібін баставатқан кәсіпкерлерге бұндай бір көмек көрсетілуі, бұл міндетті түрде бәрі тек қызығушылықпен, тек қуанышпен қабылдайды. Ал өз кәсібін дөңгелетіп жүрген, өз ісін, өз күнін көріп жүрген кәсіпорын бұны әзірше қолдан бастан мемлекетімізге салығын дұрыс төлеп, керісінше қолдау жасау керек деп ойлаймын бұл қазіргі заманда. Енді кәсіпкер ретінде сіздің өзіңіздің ойыңыз қандай? Менің ойымша бұл жаңағы салық мәселесін айтып өттік, енді несие жайында, жаңа несие бойынша да бір жаңалықтар енгізіліп жатыр. Ол да 6%-дан кәсіпкерлерге несие берілуі, ол да бір өз үлесін қосады әрине. Дегенмен осы несиені алған кезде сол залог деп айтамыз ғой, кепілге қойылатын дүниені дұрыс бағалау, немесе сол кепілдік дүниесі жетпей жатқан кәсіпкерлерге бір қосымша қолдау көрсету бойынша тағы да бір бағдарламалар болса, нұр үстіне нұр болар еді деп ойлаймын. Рахмет, студиямызға келіп сұрақтарға жауап берген кәсіпкер Бекжан Әлімқұлов болатын. Рахмет. Алдымен Қытайдың сауда, кейін технологиясы, сосын жастарының соңына түскен ағы әкімшілігі ақшта білім алатын студенттерге қысым жасауы мүмкін. Бейжіңдегі билік осындай мәлімдеме жасап, азаматтарын сақтық танытуға шақырды. Себебі екел арасында шиеленіс ушыққалы бері академиялық орта мен жұмыс орындары тарапынан қуқай көбейген. Қазір Америкаға арман қуып баратын қытайлардың жағдайы мәз емес, олардың виза алуы қиындап кетті. Қысымға шыдай алмағандары оқуы мен жұмысын тастауға мәжбүр. Бұрын білім беру саласы екі елдің арасын жақындастыратын негізгі көпірлердің бірі болатын. Қалталы студенттерінің арқасында америкалық университеттер жағдайын біраз түзеп алған еді. Былтыр ақшқа Қытайдан 360 мың жас келген. Дәл осындай лек ешбір мемлекетте жоқ. Дегенмен былтырғы шиеленіс кезінде өсім небәрі 3,6% болды. Ол 2017 жылғы көрсеткіштен 2 есе аз. Себебі виза алу қиын. Бұрын 3 аптада дайын болатын құжатты қазір айлап тосу керек. Биылдың өзінде білім алғысы келген жастардың 13,5% рұқсат алмағандықтан шекара аспаған. Бұл жағдай америкалық жоғары оқу орындарының жабылуына немесе бюджетін қысқартуына алып келуі мүмкін. Бастапқыда ақыш жаратылыстану және техника саласы бойынша білім алатын студенттер санын шектегісі келген, кейін барлығына қырын қарай бастады. Енді Бейжіңдегі билік қағажу көрген отандастарын елге қайтарудың амалын жасап жатыр. Мақсат озық ойлыларды жинап, Қытайда білім мен ғылымның орталығына айналдыру. Себебі жаһандық инновация индексі бойынша бұл ел ақштан 11-ші орынға төмен тұр. Өзге де ақпараттар. Елордада тұралап қалған тұрғын үйлердің құрылысы жанданады. Атап айтқанда, шығыс және жағалау 4 тұрғын үй кешендері қолданысқа 2020 жылы беріледі. Осылайша келер жылы 3000 азамат жаңа пәтерлерінің кілттеріне ие болмақ. Қазіргі таңда құрылысқа ақша қоюға қаржы орталығы ниет білдіріп отыр. Естеріңізде болса, Елорда құрылыс компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестік 2018 жылы Бәйтерек ұлттық басқарушы холдингімен 7 тұрғын үй кешенінің құрылысын аяқтау туралы келісімге келген болатын. Алайда тек жағалау 3 және гарант тұрғын үйлерінде құрылыс басталды. Енді тағы қос кешеннің құрылысы келер жылы бітеді.
Нұрсултанда көп балалы отбасыларға баспана сертификаты беріле бастады. Алғашқылардың бірі болып, әкімдіктің сайтында кезекте тұрғандар алды. Көп балалы отбасыларға берекелі баспана бағдарламасының шеңберінде 150 пәтер қарастырылған. 17 маусымға дейін құжат қабылданса, 15 шілдеден бастап қолданысқа беріледі. Еске салсақ, елордада 3000 көп балалы отбасы үй кезегінде тұр. Қала әкімдігі жыл соңына дейін 2000 пәтерді үлестіруді жоспарлап отыр.